Мемлекеттік рәміздер күні Астанада біз ел патриоттарымыз атты қалқаралық жастар форумы өткен. Мынада дерек келтірді. Жастарда мұның жаһандық индексі бойынша Қазақстан 183 елдің ішінде 63-ші орында тұр. Осы ретте Нұр Отан партиясының жұмысы да айтылды. Түрлі деңгейдегі мәслихат депутаттары арасында 600-ден астам жас бар. Ал болашақ бағдарламасы мен білім алған 14 мыңдай маманның жартысынан көбі басшылық қызметте. 10%-дан асамы кәсіпкерлікпен айналысады. Рухани жаңғыру бағдарламасын ұлттық жаңғыруға ұластыру бойынша нақты шаралар қабылдануда. Бұл жаңғырулар ең әуелі еліміздің ертеңгі келешегі жастар үшін аса қажет. Сондықтан жастар жаһанданудың заманауи игіліктерін бойына сіңіре отырып, ұлттық құндылықтарымызды құлдыратпауы тиіс. Жаһандық өзгерістерге еліміздің әр азаматы бейімделе білуі керек. Бұл ретте жастарға артылатын сенім мен жауапкершіліктің жүгі зор. Жігерлі, жалынды жастар осы артылған үміттің үдесінен шығады деп сенеміз. Бұндай форумдарға қатысқан кез келген адам жаңа өзіне достар табады, және екіншіден олар өздері қатарлы жандардың жасап жатқан жұмыстарына қарап қанаттанады.